Жахан жұртын тамсандырған Димаш Құдайберген өнер арқылы Қазақстанды әлемге танытып қана қоймай, ел экономикасына да табыса келіп отыр. Экономист қаржыгерлер осылай дейді. Мәселен, Алматыдағы шоу-концертіне 6000-нан астам шетелдік мейман келген. Олар алып шаһардың әсем жерлерін аралап, Қазақтың салт-дәстүрімен танысты. Естелікке ұлттық нақыштағы кәде сыйлар мен әнші бейнеленген сыйлықтар алды. Норма Чавес Димаштың Америкадан келген жанкүйері. Қазақстанға алғаш рет табан тіреуі. Стрэнджер концертінен алған әсерді сөзбен жеткізу мүмкін емес дейді ол. Осы саяхатқа бас аяғы 5000 доллар жұмсағанын айтады. Димаштың кешіне афиша шыққан кезде бірден концерттің және ұшақ билетін сатып алдым. Қонақ үй таңдадым. 20 қыркүйек Алматыға келдім. Сол уақыттан бері қаланың біраз көрікті жерін араладым. Қаржымның көп бөлігін қонақ үй мен билет шығындарына жұмсадым. Бұл ретте концерт алдында қаладағы 4-5 жұлдызды қонақ үйлердің көбі лық толды. Ауқымды кештің арқасында осы салада біраз кіріс көргені жасырын емес. В сентябре в целом. Жалпы қыркүйекте өткізілетін шаралар легі көп. Шетелдіктердің қалаға келу себептері жиіледі. Соның бірі жақында өткен Димаш Құдайбергеннің концерті. Соңғы аптада қонақ үйіміз лық толды. Бірнеше күнге адамды қабылдауды тоқтаттық. Осы уақытта бізге түскен пайда бірнеше есеге артты. Стрэнджер концертіне әлемнің 68 мемлекетінен 6000-нан астам турист келген. Олардың басым бөлігі тоқтаған Алматыдағы 4-5 жұлдызды қонақ үйлердің орташа бағасы тәулігіне 40000 теңгеден асады. Концерт билеттерінің құны 8000-нан басталып 40000-ға дейін жетті. Шетелдіктер шаһардың көрікті жерлерін тамашалады. Экономистердің есебінше Алматыға сапары кезінде бір турист кемі 1000 доллар жұмсап, қала бюджетін айтарлықтай толықтырды. Туристердің бірінші кезекте пайда келтіретін саласы ол қонақ үй бизнесі. Ол қызмет көрсету саласы пандемиядан кейін бұл салалар бізде біраз кішкене қиналып қалған. Осы Димаштың концерті сияқты әлемдік дәрежедегі концерттердің ұйымдастырылуы бұл салаға қосымша дем береді деп айтуға негіз бар. Димаштың концертіне келген азаматтар олар доллармен келеді, олар евромен келеді. Көк қағаздың келіп жатқандығы ол осы теңгемізге де белгілі дәрежеде тұрақты болуына өзінің бір үлесін береді деп айтуға негіз бар. Музыка, кино, дизайн, жарнама, сән бизнесінің елге келетін табысты креативті экономика дейді. Бұл салаларда Қазақстанда 285000 адам еңбек етіп жүр. Ал белгілі сарапшылар әлемді әнімен тербеген Димаш Құдайбергенді ұлттық компаниялар сияқты экономикаға орасан зор пайда әкелетін брендке айналды деп отыр. Фариза Мұсақызы, Ержан Жаңбырбай, ұлттық арна, Алматыдан.